халық денсаулығы басты назарда. Сол септі де облыста денсаулық сақтау саласында саулығымызды сақтауға септігін тегізетін жаңашыл әдістер мен озық технологиялар ендіруде лікімді істер атқарылды. Ақылаттылар болса, шетелдік мамандармен тәжебе алмасып, кәсіби біліктіліктілерін арттырып келеді. Ал бүгін облыс әкімнің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов қаладағы бір қатар медициналық мекемелерді аралап, тындырылған тірліктерді туралады. Облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Райылұлы бірінші кезекте 7 қабатты нөмірі 2-ші қалалық емханаға ат басын бұрды. Онда терапевт, педиатрия және акушерлік гинекология бөлімдерінің жұмысымен жіті танысты. Аталған мекемеде барлығы 8 бөлім бар. Бүгінде емханада амбулаториялық хирургия орталығы, шұғыл күйік және гемодиализ орталығы жұмыс істейді. Сондай-ақ мұнда 414 адам, оның ішінде 88 дәрігер мен 240 медбике жұмыс істейді. Айта кету керек, қазіргі таңда емханада 67617 адамға медициналық қызмет көрсетіледі. Мынау заман талабына сай медициналық құралдарды алуға әрекет істейміз. Мұны осы аптада ғана біз соңғы үлгіде жасалған 3D, 3D ультрадыбыстық зерттеу аппаратын алдық. Келесі апта ол халыққа қызмет ететін болады толық. Сондай Ғалымжан Әбдірайымов кек мекемедегі қал орталықтың жұмысын таныстырды. Орталықтың директор базасында тіркелген кез келген азаматтар электронды түрде барлық қажетті ақпаратқа қол жеткізе алады. Бұл медициналық мекеме үшін өте ыңғайлы. Себебі бір шама болса да қағаз басылықтан арылдық дейді дәрігерлер. Основные какие вопросы задают? Кто обращается? Пожилые люди, инвалиды. В основном какие вопросы? Давление с основным. Бұдан кейін Ғалымжан Райылұлы тәулік бойы жұмыс істейтін облыстық ауруханаға барды. Мұнда барлығы 843 маман, 108 дәрігер, сондай-ақ 380 орта қызметкерлер мен 227 кіші қызметкерлер жұмыс істейді. Аурухана соңғы үлгідегі заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған. Осы жылы лапароскопиялық бейне кешені, өкпені жасанды жеделдету құрылғысы мен ультрадыбыстық диагностикасында аппараттарды сатып алуға 166 миллион теңге қаржы жұмсапты. Детские службы работают, детские областные больницы, сюда не назад его тур, но брат, сколько времени в обыска комик кушетли его тур. Теле медицина же, везде, нигде, в обыска обыска теле медицина в портал пар, он любой аудамбен, его бервахсен, да, теле медицина даже со шрап, с кашлянцем это сталомс. Он казар, сонда кашлянцем бил, алчизоз, весь волды был, эр, нафасты, машинамен барып, уақыт керек жетпейін, наместе. Ал санитарлық авиациялық шақыртулардың саны өткен жылмен салыстырғанда азайды дейді аурухананың бас дәрігері. Мәселен, мұндай қоңыраулардың соңғы кезде 996-сы болса, ал санавиацияға 840 шақыртулар тіркелген. Келбет Шәмші, Елнұр Мұхтаров, 77 News.